алғаш қақпарат төңірек түрленіп, көңілдерге шаттық сыйлайтын аз Наурызды жаңару мен жасарудың белгісіндей бағалайтын Шымкент шаһарының халқы биылғы Наурызды да ерекше дайындықпен қарсы алды. Оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Асқар Мырзахметовтың бастамасымен былтыр 14 мен 22 Наурыз аралығында Наурыз мейрамын 9 күн ерекше жағдайда атап өту бастамасы өміршеңдігін көрсетіп, биылда қолдау тапты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сонау түркілік кезеңнен бері келе жатқан ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесін елдік деңгейде кең ауқымда тойлауға Шымкент қаласы биылда ерекше белсенділік танытты. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін 9 күн тойлауды дәстүрге айналдырған оңтүстікте 22 Наурыз күні Ұлан Асыр мерекелік іс-шара өтті. 1 гектардан астам аумақты орын тепкен Наурыз алаңында ұлыстың ұлы күнін тойлауға жиналған жұртшылықты облыс әкімі Асқар Мырзахметов құттықтады. Наурыз мерекесінің орны ерекше. Өйткені оның тәлімі тағылымы өте терең. Наурыз мереке бір ғана мақсатта емес, бірнеше үлкен мақсаттарды мегзейтін мереке. Соның ішінде әрине бірінші кезектегісі ол елдің бірлігі. Мейірімділік, қайырымдылық, кешірімділік. Міне осы тұрған алған кезде мерекенің мәнінің зор екендігін біз жақсы білеміз. Ал енді тәуелсіздіктің бірінші күнінен бастап, Қазақстанның ұстанып отырған үлкен ұраны ол әрине елдің бірлігі. Қазақстандағы тұрып жатқан бірнеше этностың өзінің ерекшелігіне қарамастан, діни ұстанымына қарамастан, бір халық болып, бір мүдде, бір мақсатқа жұмылып отырғандығы. Сондықтан да бұл мерекенің мазмұны мәні өте жоғары екендігі мен айтпаса да түсінікті. Оған қосымша Наурыз мерекесі тек қана табиғаттың түрленетін ғана ескертіп қоймай, сонымен бірге адамзаттың да жан дүниесін тазартуға шақыратын мереке. Отырған ортаны ғана тазалап қоймай, алдымен пейілді, ниетті, көңілді тазартуға шақыратын мереке. Сондықтан да мені қай жағынан алып қарамасаңыз да, мерекенің, Наурыздың, ұлыстың, ұлы күннің мені қаншалықты қасиетті екендігі осыдан көрінуге болады. Халықтың салт-дәстүрін дәріптейтін ұлттық этнографиялық көріністер, ән думан, сөз сайыстырған ақындар, тілі тәтті балдырғандар өнері көпшілікті тәнті етті. Алтыбақан аясына тербелген жастар мереке шырайын келтірді. Өнерлі өрендер байқауымен бастау алған игі шаралар одан әрі тау көтерген толағайлардың тартысына ұласты. Балуандар белдесті, ат спортынан жарыс өтті, асық ойналды. Қымбатты түркістандықтар, мына мен Шымкент қаласында өтіп отырған облыс халқының керемет Наурыз мерекесіне қатысып тұрмын. Керемет дайындықпенен халықтың көңіл-күйі өте жоғары. Қазақ елі мәңгілік елдің ұл-қызы керемет өнерін көрсетіп халыққа облыс әкімі Асқар Исабекұлы Мырзахметов өзінің құттықтау сөзін сөйлеп, бүкіл қала аудандардан келген ақсақалдар, әжелер, еңбек ардагерлері, жастар керемет жоғары көңіл күйде өзіміздің әз Наурызымызды тойлау үстінде. Өткен жылмен салыстырғанда өте керемет дайындық болған. Тіпті бір жағында керемет концерттік бағдарлама берсе, бір жағында ат жарысы, бәйге, көкпар, бірінен кейін бірі осындай керемет көріністер көрініп, халық өте көңілді. Барлығыңызды осы үлкен Наурыз мерекесіне құттықтаймын. Балаларымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын, жақсылық көп болсын, ұлыс оң болсын. Наурыз мерекесін тойлауға мына Шымкент қаласына келіп, облыстың Наурызына қатысып тұрмыз, бір топ делегация. Мына өзі Шымкент қаласы, жалпы Шымкент облысы күннен күнге көркейіп, күннен күнге өсіп, халықтың хал жағдайы, әл ауқаты жақсарып келе жатқаны ешкімге жасырын емес. Шымкент қаласы кейін кезде адам танымастай болып өзгерді. Соның бір айғағы бүгін мынау, бәріңіз білесіздер, мынау Шымкент қаласын жанынан ағып өтетін мына Бадам деген өзен бар. Сол Бадам өзенінің жағасы бұрында күл қоқысқа тола жатқан бір ыплас жаман жер болатын. Қазір мінекей облыс басшысы Асқар Исабекұлының басшылығымен жалпы азаматтардың қолдауыменен
sol yer ülken abatanların ülken demal sorunu aynalıp son aşıl satanatı oldu. Son katıstık Türkistan'dık kariyelerin atınan Türkistan'dık kariyelerin atınan ağaç oturguzduk. Mine adamın kolu güldügen mine kedik sol yer adam tanımasay bolıp özgürgün. Cazda amansızlık olsa mine kala kalkı kege konaklar sol yerde suğa tüsüp salkındap köngüllerin kötörüp bir demalatın jaksı bir kuyruk torunu biri aynalıptır. Улусқа мерей сыйлаған мерекеттік орталық алаңдағы думан мен шектелмеді. Әр аудан мен ауыл аймақ өздері тіккен киіз үйлерді ақтастырған жайып, Наурыз көже үлестірді. Наурыз мереке құтты болсын. Бүгін облыс орталығында үлкен жиын болып, бүкіл облысымыздың барлық аудандарынан қарайлар бастаған осында жиын болып, онда жаңағы облыс әкімі үлкен құттықтау сөз сөйлеп, бүкіл оңтүстіктердің барлығын сол жақсы табыстармен жақсы өз алдына үлкен бір жақсы мереке ретінде өткізді. Бүгін аралап көрдік облыстық ипподромда көкпар ат ойындары, сосын үлкен жаңағы концерттік көрсетілімдер, қойылымдар болды. Елдің бәрі ырза, сондай бір көктемнің жақсы шуағы кезінде еліміздің осындай бір егемендіктің, тәуелсіздіктің бір үлкен бір көрінісі болып табылады. Біздің Түркістан ауданы, біздің Отар ауданымен іргелес жатқан қасиетті Арыстанбаб, Әзірет Сұлтан әулиелердің басы қосылған жері. Отырар бүкіл дүние өзі елінің даңқын шығарып, әлемде сол дүние жүзіндегі бұрынғы тарихта үңілсек екінші кітапхана жөнінен дүние жүзіндегі екінші кітапхана қоры болған. Әзірде сол үрдіс қалыптасып келеді. Жақында түркістандықтар біздің үлкен мұражайымызға жақсы көлемді кітап қорын әкеп берді, тапсырды. Мұның өзі біздің Отырар ауылына, Отырар халқына деген үлкен бір қамқорлық деп есептейміз. Құрметті облыс тұрғындары, сіздерді мынау облыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, жаңа мынау жылда жаңа табыстар тілеймін. Отбасыларыңызға ынтымақ, береке тілеймін. Еліміз аман болсын. Мынау жаңа жылда жаңа табыстарға жетіп, көркейіп, өсіп өне берейік. Нұқ пайғамбардың кемесі Қазығұрт тауына келген сәтте жердің бетін жайлаған топан су кері қайтып, жер бетіне табаны тиген барлық тіршілік иелері көк аспаннан түскен қасиетті қазаннан бірге дәм татқан ерекше күн ұлыстың ұлы күні Шымқалада осылайша ұлықталды. Олжас Тілесұлы, Антон Лещенко, Туран, Түркістан.